Менің нөмірімді жазып алыңыз. Запишите мой номер. Сізде ұялы телефон бар ма? У вас есть сотовый телефон? Сіз маған ұялы телефоныма телефон шалыңыз. Позвоните мне на сотовый телефон. Ұялы телефон сатып алайын деп едім. Я хотел бы купить сотовый телефон. Ұялы телефоныңызды бере тұрасыз ба? Можете ли вы дать мне ваш сотовый телефон? Үй телефоны — домашний телефон. Жұмыс телефоны — рабочий телефон. Кеңсе телефоны — телефон офиса. Телефон аппараты — телефонный аппарат. Орыс тілін тіпті де жетік меңгергіңіз келсе және де ағылшын, түрік тілінен тегін үйренгіңіз келсе, біздің каналға жазылыңыз әрі біздің WhatsApp группаларға қосылыңыз. Менің группаның сілтемесін осы видеоның астына тастадым.